14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Жазушы Әбіш Кекілбаев ұлттық мемлекетіміздің қайтадан қалпына келтіріліп, тәуелсіз даму жолына түсуіне де өз ағаның сіңірген еңбегі ерекше десе, халық жазушысы Шерхан Мұртаза Өзбекәлі Жәнібеков бүкіл саналы өмірінде қазақ халқының дүниежүзілік цивилизацияға қосқан үлесін дәлелдеумен өтті деп бағасын береді. Расында Өзбекәлі десе халқы тек жақсы жақтарын айтып еске алады. Еңбегімен жасаған ізгі істерін үлгі етеді. Бұл бекер емес. Ол өзі үшін емес, тұтас ұлты үшін қызмет қылды. Алла дәрежесін көтерді. Өмірден өтсе де Өзбекәлі Жәнібек есімі қазақ тарихында алтын әріппен жазылып қалды. Біз жанымызды жегідей жеп жүрген дағдарыстан да құтылармыз. Молшылықта болар, ал имандылықтан айырылсақ, оның орнын толтыру қиын болатыны сөзсіз. Осы мәселелердің төңірегінде қызмет ету, біздің қай-қайсымызға болса да парызға берік болу, азаматтық, отаншылдық, борышқа ұмтылу болып табылады. Ең бастысы, халық мүддесіне лайық осынау міндеттің шынайы салмағы мен мәнін жүрекпен ұғына білу. Өзбекәлі Жәнібек 1931 жылы 28 тамызда оңтүстік Қазақстан облысы Отырар ауданы Сарығамыс деген жерде жарық дүниеге келді. Көзін тырнап ашқаннан жалғызілікті ананың тәрбиесінде болды. Еш жиып, етек жиған күнге дейін жұпыны өмір сүрді. Ағайыннан қамқорлық көру орнына көз түрткі көрген сәттерінде анасы: «Е балам, дүние кезек, бүгін заман солардікі. Мүмкін заман ертең сенікі болар. Олардың сол кезде саған кіріптер болмасына кім кепіл?» деген. Ана тілегі қабыл. Расында да Өзбекәлі өзгерді. Оқуды жақсы оқыды. Өзін өзі өмірдің өріне сүйреді. Қазақтың мәдениеті дегенде, енді әрісін айтпағанда, берідегі мынау кеңестік кезеңінен мына үш кісі туралы айрықша атап айтуға болады. Ол Темірбек Жүргенов, Ілияс Омаров, Өзбекәлі Жәнібеков. Осы үш линияда, осы үш бағытта үш кісі туралы әңгіме айтқан кезде, алдындағы екі кісі туралы айтқан кезде міндетті түрде Өзбекәлі Жәнібеков еске түседі. Ең алдымен айтарымыз, бұл елге еңбек еткен адам. Елге қызмет еткен адам. Өзінің жеке басының тірлігін, қарахан басының тірлігін ең соңғы планға қойған адам деп айтуға болады. Мұндай адамдар өте сирек. Мен өзім осы өмірімде бұл кісіменен бірнеше мәрте сұхбаттасып болдым. Өзі қызық бір адамдар болады. Азғантай істеген шаруасын болдап, дабыра қылып айтып, қырып жойып істеп жатқан сияқты көрінгісі келіп, елдің алдымын деп мақтануды қалап, атақ құмарлыққа жақын болады. Бірақ сол атағы өткінші жаңбырдай өте шығады да, артынша жадырап шыққан күн болған істің ізін жасыра қалады. Ал бір адамдар болады. Мақтан үшін емес, игілік үшін. Елім маған не береді деп емес, мен еліме не берем деп әрекет етеді. Жақсы істі көруші Алла ғой. Міне сол жаратушы оның абыройын көтереді. Алла көтерген абыройды кім түсіре алсын? Өзбекәлі Жәнібекпен кездескен емеспін, әңгімелесіп, сұхбаттасып жүздескен емеспін. Бірақ Өзекеңді сыртынан білдік. Біздің бала кезімізде Өзекең Қазақстан комсомолының бірінші хатшысы болды. Ол уақытта комсомолдың беделі жоғары, оның бірінші басшысының есімі
қашанда құрметін айтылатын белгілі. Кейін еріп жетіп есіміз кіргенде өзіктің идеология саласының майталманы болды. Мәдениет министрі болғанда да, орталық комитеттің қатшысы болғанда, Торғай облысының қатшысы болғанда, облысының бастамалары, мәселесе музей ашу, мәдениетті қолдау қолдаған істері халыққа жетіп жатты. Ал енді өзекіңмен жұмыс істеген азаматтардың айтуынан қарасақ, ол кісінің ерекше бір қасиеті қарапайымдылығы әрі талап қойғыштығы. Өзінің қол астындағыларды еңбекке, ізденіске, жақсы іске жұмылдыра білетіні талап қойғыштығын ерекше айтып өтеді. Қуаныш Сұлтанов ағамызды 60-шы жылдары жастар қолдап, аудандық комсомол ұйымының бірінші хатшысы етіп сайлайды. Қолына тізгін алған жас маманға аға буын өкілдерінің ақыл кеңесін тыңдап, бағдар алу үшін ресми орындардан өту керек болды. Сөйтіп, Жәнібековке алып келді жетектеушілер. Қысқа ғана ол кісі сөз қайырып, конференцияда сайлапты сені. Сол сенің дақта. Дұрыс те, бірақ өзі бір сондай бітіп, бір ашық-шашық осы ой деп эмоцияға келген жоқ, жай бітіп қана амандасты да отыр деп. Сонген конференцияда сайлапты. Сол ауданда мен болғам. Патриоттық мәселелер жақсы жүрді, дәстүрі бар. Дұрыстап жұмыс істе деп. Кішкене қабағы маған былай қатулы көрінді өзінің. Енді мен аудандық кімсің ол 24 жастағы жігітпін. Ол кісі деген атағы дүрілдеп тұрған Қазақстан комсомолының көсемі Жәнібеков десе, ол бәріміз бейтіп жағы дземіз дірілдеп тұратын заман. Содан соң қысқаша, бірақ бір түрлі жылылық сездім өзінен. Сондай бір салқын ғана қабылдаған сияқты болдым мені. А бірақ сол бір екі ауыз сөзінен өзім жылылық сездім. Сөйтіп бірінші рет таныстым. Кейбір адамдардың алдына барсаң, өзің байқап отырасың, бір жібермейтін, бір көзге көрінбейтін бір бюрократтық бар. Бүгісінде ол жоқ атымен. Әлихан Бөкейхановтың ұлтқа қызмет ету білімнен емес, мінезден деген сөзі бар. Бізде шынында да білімді кесек ойлайтын адамдар бар. Бірақ олардың көбісіне жетіспейтіні жақсы мінез. Мінез деген не? Ол табандылық, оқығаныңды, білгеніңді халыққа, ұлтқа жеткізе білуің, жүрегіңді ақылыңа жеңдіре алуың. Ал Өзбекәлі Жәнібековте сол білім де, мінез де болды. Және оның сол мінезі мен білімі бірін-бірі толықтырып отырды. Бір күні осы мына Мәуленов көшесінде тұрады, әкелен жазушылардың үйі бар ғой, сонда тұратын, соның бас жағында. Сонда үйге барсам, сүт ішіп отыр екен. Бұл өз ағаңның бір кішкене шаршаң қарап, науқастанып жүрген кезі еді. Содан үйде Қалихан апай бар. Содан сұхбат алуға барғанмын. Сосын келіп отыр деді де, столында бір жұқалтан кітап жатыр екен. Исвет судьбы жестокой деген, мына Сабин деген бір еврейдің кітабы, жалын баспастан шыққан орыс тілінде. Соны айтады да, мен дейді айналайын, мынау талай мәдениет, осы талай қызметтің құлағын ұстадым. Мәдениет министрі де болдым, СК-ның хатшысы да болдым, бірақ мынандай музыкантты мен білмеген екенмін дейді. Ол тұтқында болған музыкант қой, енді әйткеш Толғанбай. Мына Түркістан легионында болған, Мұстафа Шоқайды көрген, атақты мына Мейірқұлдармен бірге отырған сонда. Енді қазақтың алғашқы кәсіби музыканттарының бірі. Осы байқұстың мына тағдыры мені сондай оқып шығып, мына кітапты көңілім босап отыр деді. Содан мен өз ағамнан сол кітапты бір күнге сұрап алып, түнімен оқып шығып, содан ол адамды іздестірмейін ба? Сөйтсем сол Ақсайда біздің үйдің қасында тұрады екен жаңағы. Мінекей сөйтіп бір кейіпкер тауып, оны егеменге жазып, жаңағы қазақтың Паганини деген үлкен несі жазып. Айтайын дегенім, өзі ауырып жатып, жаңағы өзі сондай жағдайда жатып, қазақты түгендеп жатыр. Мен мына ғылым академиясының Шоқан Уәлиханов атындағы тарих этнология институтында жұмыс істедім. Біздің институттың
сол этнология саласындағы мамандары өз екеуінің жұмысын оқып, оған риза болып, жақсы пікірлерін білдірді. Сол бірақ өз екеуі ол уақытта үлкен қызметте жүргенмен, жаңағы азаматтардың біреуіне менің әлгі жұмысымды мақта, мадақта деген сияқты қысым талап қойған емес ондай. Қалай жазылды, солай айтыңдар дегеннен басқа асқа жоқ. Мінекей менің өз екеуім туралы пікірім өте жағымды деп айтуыма болады. Өйткені халық өз екеуімді осындай бір іскер, еңбекқор, адал, талапшыл тұлға ретінде есіне сақтап, ұрпақтан ұрпаққа айтып жеткізіп отыр. Өз екеуім функционер болып, шікірейіп қалып, әлгі сол партиялық тәртіппен шығып кетпейін деген ойда болған жоқ. Ол кісі бірінші кезекте халқына қызмет етеді. Маған керемет әсер ететіні, бұл кісінің өзінің мына тарихи этнографиялық бейімі өте терең болды. Мен соны бірден байқадым. Және осыған қатысты қандай мәселелер болса да алдымен өз екеніне хабарласатын. Өз екеніне хабарласып, өз екеніне барам. Кейін уақыт өтіп, бірталай уақыт өткеннен кейін мен бір мысал келтірейін. Мен Қарағандыға кеттім. Заман өзгеріп, Колбин деген қатшы келді. Бірінші қатшы. Со Қарағандыда мен идеология қатшысы болдым. Бұрыннан көп адамдардан естіп жүретін өзім. Қарқаралыда Құнанбай салдырған мешіт болған екен. Сол мешітті 30-шы жылдарда арнайы құлаттырылыпты деген. Содан күндердің күнінде Қарқаралыға бардым. Сол Қарқаралыға барып, мешіттің орнын көрдім. Сол жерге жақын тұратын, әдемі қартайған, сөзі ширақ, жүзі жылы білімдар Зейнолла деген ақсақалмен жолығады. Ол кісі мешіттің тарихын, қалай құлағанын бәрін білетін бірден бір адам еді. Бұл большевиктердің діни құндылықтарды жою, ескіліктерден арылу деген лақабатпен жүзеге асырған солақай идеологиясы еді. Зейнолла ақсақал Қуаныш Сұлтановқа сол мешіттің нақ тұрған жерін құмға сызып көрсетеді. Ғимарат орны табылды. Ендігі кезекте сол Құнанбай мешітін қайта қалпына келтіру ісі тұрды. Өзекең сол кезде мәдениет министрі болып келе қалды. Сосын ананың архивтен құжаттарын алдым бәрін. Қалай жөндейміз бұны, қалай реставрация жасаймыз? Өзекеңе барып едім, Өзекең бірден айтты, сен Құнанбайдың мешіті десең бітті, бұған жол ашылмайды. Қарқаралыда Бектепов дейтін татар саудагері болған Құнанбайдың досы. Құнанбай Абайдың 9 жасында Қарқаралыда аға сұлтан болып тұрған кезде Абайды алып келген ғой. Сонда келгенде Бектеповтың үйінде тоқтайды екен. Жатар орынға келген кезде Құнанбай баласымен бірге бір бөлмеде жатады екен деп ойласа, жа Бектепов айтыпты. О, Құнеке, мынау балаңыз кесек бала, бұған бөлек бөлме керек деп бөлек бөлме беріп Абайға. Сол жердегі сол ақсақалдардың айтқан әңгімесі арқылы келген дүние. Міне осылай Қуаныш Сұлтанов бастаған істі Өзбекәлі Жәнібек қолдап, ақылдаса келе, амалсыз Құнанбай атын атамай, Абай оқыған медресені қалпына келтіреміз дегенді желеу қылып, Мәскеуден ақша бөлдіріп, қираған мешітті қайта қалпына келтіреді. Қазіргі уақытта сол ғимарат құндылығын жоғалтпаған өткеннен сыр шертетін тарихи орын болып отыр. Осы күні ол ғимарат Құнанбай мешіті деп аталады. Бұл кісі қазақтың ұлттық киімін жөнді. Сол өзі көзінің тірісінде антология шығарып, кейін біз осы мына өзіміз көрші тұрдық. Сол әлгі бұл кісі ана өзінің кішкентай несі болып, сол жерге барып, ана бүкіл киімнің үлгілерін алып, соны ана қазақтың жақ тек жағалы ондай күртешелері бар мысалы. Соларды маған кигізіп, өлшетеді. Осындай былай тұр, былай тұр деп сөйтіп, сол жағы еңбектерін жазып, сосын бір күн бос отырмайтын ғой сол. Мынау марқұм болып кетті, Дәркембай Шоқпаров деген
қолөнер шебері болды. Қазір баласы Алматы облысында. Мынау кәдімгі терімен жұмыс істеу, күміспен жұмыс істеу, зергерлік жұмыс. Дәркембай Шақпаровты мен баяғы комсомол заманынан білем, енді өмірден ертерек кетіп қалды. Бірақ енді өзінің ата тегінен бермен кіріп жатқан шебер. 1980-79 жылдар Алматы қаласындағы Ықылас Дүкенұлы атындағы музейді жасау барысында ол кісі екі күннің бірінде біздің үйге келіп тұратын. Сол кезде көрдім. Жалпы енді ол кісілердің қарым қатынасы ағаменнің қарым қатынасы сияқты болды. Ол кісі бір 2-3 айдай біздің үйге келіп кетіп жүрді жаңағы жұмыс мәселесімен. Енді ол кісілердің қарым қатынасы жаңағы қызмет бабымен тікелей байланысты болды. Менің әкем сол кезде Алматы қаласында қазір музей реставрация деген мекемеде бас суретші болып жұмыс істеді. Жаңағы музейді жасау үшін енді Өзбек Әлі Жәнібек, сол менің әкем енді ол кезде осы Қазақстанда қолөнердің ең алғашқы адамдар болып сол совет дәуір кезінде қолға алып жүрген адам болды. Сол кезде Өзекең менің әкеме келіп ұсыныс жасады. Ұсыныс жасағанда бұл музейдің тарихы жаңағы кітапта да жазылған. Өте қызық. Сол кезде Болат Сарбаев деген ағамыз болған екен, осы ол кісі үлкен коллекционер, музыка саз аспаптарын жинаған өте коллекциясы бай адам. Сол кісі енді бір сөзінде сол Өзекеңмен келіскен болу керек, жаңағы саз аспаптардың бәрін музейге беремін деді. Енді жаңағы пенде болғаннан кейін екеуінің сөзі екі жаққа кетіп, жаңағы кісі өзінің коллекциясын бермейтін болған. Сол кездегі үкімет басшысы Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевқа музейді осындай уақытта ашамын деп уәде берген Өзбек Әлі Жәнібек орта жолда тығырыққа тіреледі. Мұражай ескі жәдігерлермен құнды. Сол үшін де ол мұражай. Енді қайтпек керек. Сол кезде менің әкеме келіп өзінің жағдайын айтады. Жаңағы Болат Сарбаев ағамыз өзінің коллекциясын бермейтін болды. Енді басқа өзіміз қолдан жасап саз аспаптарымен музейдің экспозициясын толтырайық деп. Содан менің әкем жаңағы жұмыстан шығып Өзекең бір ауыз сөз үшін жанына 10 шақты шәкіртін жинап бүткіл музейдің саз аспаптарын 2-3 айдың ішінде жасап шығады. Оның ішінде сол кездерде менің әкем өзі қосымша зерттеу жұмыстарын жүргізеді. Қазақтың ұмытылып қалған саз аспаптары бар ғой. Соларды зерттеп, мысалы желбуаз, шартылдауық деген сияқты, қазір есімде барын айтып отырмын. Сондай аспаптарды өзі зерттеп, өз жасап қолмен шәкірттерімен. Сол музейде жаңағы уақытында дер кезінде Өзекеңмен бірге ашып шығады осы музейді. Бұл 80-ші жылы Министрлер кеңесінің 1 тамыздағы 358-ші жылғы бұйрығы бойынша құрылды. Яғни бұның басында осы Өзбек Әлі Жәнібек болды. Барлық шеберлерді жинап, осындай музыкалық мұражай құрамыз, осындай халыққа қызмет ететін орталық болсын деп соны ниетпен. Қазірде Өзбек Әлі Жәнібек мұрасын барлық жаңағы оқу орындарында, зерттеу орталықтарында, музейлерде, мұражайларда сақтап, соны дәріптеп келеді. Арнайы этнографиялық, библиографиялық көрсеткіштерде, болмаса этнографиялық еңбектерде Өзбек Әлі Жәнібек жазған жаңағы жаңғырығы болсын, қожалайырықта болсын, салт-дәстүрлерге байланысты еңбектер барлығы тиімді пайдаланады. Одан аттап өту мүмкін емес, себебі сол кезде сол Арғынбаев сияқты, Мұханов сияқты үлкен зерттеушілердің бірі осы Жәнібек болды. Қазақтың көне ұлттық аспаптарын жинап, оны көпшілікке насихаттау мақсатында құрылған мұражай қорында бүгінгі күнде 2000-нан астам аспап бар. Олардың арасында ұлтымыздың маңдайына біткен тұлғалардың ұстаған аспаптары да кездеседі. Өзбек Әлі Жәнібек ағамыз республика музейлерін тарихи мәдени ескерткіштерді жаңғыртуда осы қазақ халқының мәдениетіне, тарихына сай келуде, ғылыми түрде сай келуіне аса мән берген. Осы жолда үлкен қызметтер атқарған, яғни бұның бәрі айналып келгенде ұлттық мүддені сақтау сол кезеңде басты орынға қойып атқарған көрінеді. Енді сонымен қатар жалпы Өзбек Әлі Жәнібек ағамыз өзі құрған қазіргі таңдағы Ықылас атындағы халық музыкалық аспаптар музейі құрылған жылдары оның экспозициясын жасақтау, оның қор жүйесін толықтыру жұмыстары енді басты тақырыпта тұрды ғой сол кезде. Енді осы ол кісі басқа үлкен қызметте болса да
осы музейдің жаңағы қор жүйесін қалыптастыруда өзі басшылық қылған болатын. Бір күні өзекең аудандарды аралап жүріп, біреудің ауласындағы иттің алдында тұрған ескі астауды байқап қалады. Сұрастырып көрсе, 1900 жылдары жасалған қолы нөр туындысы екен. Маған бер деп қолқа салса, үй иесінің екі көзі шарасынан шыға таңданып, басын шайқай беріпті. Бастық басыңмен сұрағаның итаяқ болса, ала ғой дегендей, сыңаймен қаңсыған ыдысты жуып шайып, қонағының қолына ұстатқан деседі жұрт. Кәдімгі қазақтың мәдениетін жаяулап, жалпылап жүріп, қазақтың жәдігерлерін жиған адам ғой. Өзағаңның бұл мәдениетте араласпаған саласы жоқ қой. Өзағаңның ол жалпы бұл саладағы атқармаған істерін екен саяқ. Әрине, енді ол кісінің өнегесі тұр, көп айта беруге болады. Ол кісінің өкініші де болды көп. Мысалы, ол сосын мына тілге де араласты. Мына бір ғажап, баяғы бір факті бар мынандай. Осы мына бұл кісінің мына Торғайда болып, сол Торғайда атқарған тірліктерінің бәрін жұрт біледі ғой. Мысалы, мына Мәскеудегі Шекпен театрының артистерінің жаңағы сол кездегі бітірген түлектерінің барлығын Торғайға алып келіп, Торғайда театр ашқан. Мәдениет саласында қызмет етіп жүргенде өзекең Торғай өлкесінде театр, мұражай, филармония ашады. Шертер, Адырна, Алтынай және тағы басқа ансамбльдерді құрады. Тарихи ескерткіштерді қалпына келтірумен айналысатын Арқа сатты ұйымды аяққа тұрғызды. Осылайша аз жылда Торғай облысын тарих пен дәстүр тұнған мекенге айналдырады. Алла Тағала адамға талант берсе, үйіп төгіп береді дейді ғой. Бұл кісі қазаққа тән нәрсенің бәрін зерттеуге тырысты. Енді өзекеңнің Өзбекәлі Жәнібековтің үлгеріп шығарып кеткен кітаптарының бәрінде қазақтың мәдениетіне сіңірген еңбегі ұшан теңіз деп ойлаймын өз басым. Себебі мына қазақ костюмі деген екі томдық кітап шықты. Ол жердегі енді қазіргі қолөнермен, жалпы қазақ костюмімен, қазақ костюм дизайнымен айналысатындардың бәрі сол кітапты пайдаланады жаңағы нұсқа ретінде. Өзіміз де сол кітапқа қараймыз. Ол жердегі жаңағы бүкіл қазаққа тән зергерлік бұйымы болсын, белбеу, етік, бас киімдері болсын, осының бәрін Өзбекәлі Жәнібек ждақаттылықпен қай киімге қандай ою өрнек түсу керек, әйелдікіне қандай ою өрнек, ер адамдікіне қандай ою өрнек түсу керек, соның бәрін түбегейлі зерттеп беріп кеткен. Бұл кәдімгі бізде енді көбіне мынау әлгі ұлттық киімдер мынау тұрмыста қолдануға, киіп жүруге ыңғайлы жасалмайды ғой. Өзағаң осы екі түйіршікпенді солай жасатты. Сосын бұған кәдімгі баяғыда мынау бізде әлгі қошқар мүйіз деген бар ғой. Соны алып әр жерге жапсыра беретін. Өзағаң соны көрінетіндей қылып, кәдімгідей әдемілеп, сөйтіп сол шекпенге салдырды. Осындай нәрселер бар. Сосын мына шеберлер дайындауда бұл кісі көп еңбек сіңірді. Қожа Ахмет Яссауидің мұрасы мен іліміне бетбұрысты бастаған да осы Өзбекәлі Жәнібеков еді. Көне диуани хикметтердің нұсқаларын мұражай қорына жинақтай бастады. Және сақталған құлпытастарды оқуды да қолға алды. Тіптен айтыс өнерінің қазақ арасына оралуына, музейлердің экспозициясын ұлттық сипатта жасақтауға, Ахмет Яссауи кесенесін жөндеуге мұрындық болып, жарты ғасырдан астам уақыт Санкт-Петербургтегі атақты мұражай Эрмитажда тұрған тайқазанды 1989 жылы тарихи отанына қайтаруға елеулі үлес қосқан адамның бірі осы Өзбекәлі Жәнібеков. Жолайрықта деген еңбегінде Өзбекәлі Жәнібековтің көптеген мынау халықтың тұрмыс тіршілігінде, яғни қазақ халқының қоныстану жүйесін жақсы сипаттаған киіз үйлерді, мынау Абылайша дейді, көптеген киіз үйдің түрлерін, ол қанша қанатты болады, қыстауда қандай үйлерде болды, ол басқа халықтармен салыстырмалы түрде Орта Азия қазақ халықтарын, соның барлығын осы еңбекте көрсеткен болатынды. Бұл қазақтың мынау қоныстану жүйесіндегі ең бір түбегейлі еңбектерінің бірі болып есептеледі. Сондай ақ 91-ші жылдары Жаңғырық деген зерттеу еңбегі шықты. Бұл Жаңғырықта бүкіл қазақтың көне дәстүрлерімен, салттарымен, әдет-ғұрыптары біріккен үлкен еңбек болып табылады. Ол жерде барлық жаңағы иллюстрациялық материалдармен көркемделіп, нақты жаңағы
фото материалдармен берілген болатынды. Сонда яқы тек қана салт-дәстүр емес, әдет-ғұрыптар емес, сонымен қатар материалдық мәдениетке де өте үлкен мән берді. Күйіз үйдің құрылысы, оны жасау шеберлері, оның жаңа ішкі жабдықталуы, тіпті баладан, бесіктегі баланың тәрбиесінен сонау жаңағы жерлеу ғұрыптарына дейін осы жаңғырық кітабында берген болатынды. Ол қазақ халқының рухани мәдениеті мен өнерін өлтірмей сақтап қалу жолында, тек сақтап қалу емес, қайта жаңғыртып, әлемге таныту үшін күресті. Сол жолда тер төкті. Еліміздегі көптеген мұражайларды өз қолымен жасады. Солай мұражай ісінің жанашыры әрі білгірі екенін дәлелдеді. Сонымен қатар, енді қазақ мәдениеті үшін, қазақ өнері үшін аса құнды және қазіргі таңда музей тілінде мемориал аспаптар дейміз, сол кезеңде біраз мемориал аспаптар жинақталған болатын. Оның өзіне де Өзбекәлі ағамыз тікелей басшылық жасап отырды. Енді атап айтар болсақ, мына Атырау өлкесінен Мұрын жырау Сеңгірбекұлының домбырасын, Махамбет Өтемісұлының домбырасы алынды. Шашубай Қошқарбайұлының сырнайлары осы іздестіріліп, осы музей қорына алынғанды. Сол кезде енді Өзбекәлі Жәнібек ағамыз мәдениет министрлігінде жаңағы орынбасар болып қызмет етті. Осы мәдениет министрлігінің бұйрығымен музейдің алтын қорына осындай үлкен мұраларымен толықтырған болатын. Халықтың музыкалық аспаптары, қол өнері, халықтың киім кешегі, салт дәстүрі деген сияқты осының бәрі өзекінің еңбектеніп тұр. Ол халықтың сүйген адамның ғана қаламынан туатын шаруалар. Егер кемелденген социализм жасасын, КПСС жасасын деп жүрсе, ондай тақырыпқа бармас еді. Ондай тақырыпқа жақындамайтын еді. Қайтеді ол ұлттық байлықты нақышты. А жоқ, кемекең сол партияның қасаң саясатының өзін халықтың игілігіне қарай, қазақтың мүддесіне қарай ұтымды пайдаланған тұлға. Мына келешекте, болашақта мен ойлаймын, әлі талай Жүргеновшіл, Жәнібековшіл, Омаровшіл жастар келеді. Бұл кісілердің өнердегі, мәдениеттегі ұстанған дәстүрі, ұстанған саясаты әрі қарай жалғасын табуы тиіс деп ойлаймын. Ұлы жаратушымыз әр дәуірде елеулі еңбегімен, қажырлы қайратымен көзге түсетін, ұлтының қамын күйттейтін ерек адамдарды тарихи сахнаға шығарады. Сондай асыл тұлғалардың бірі Өзбекәлі Жәнібек. Ол қазақ халқының рухани мәдениеті мен өнерін өркендету жолында аянбай тер төкті. Еліміздегі көптеген мұражайлардың ашылуына себепші болды. Ұлттық құндылықтарымыздың, тарихи жәдігерлеріміздің қайта жандануы жолында жан кештілік танытты.